халық жолығар өлмегенге, өлмегенге не жетсін өлмегенге. Өмір деген осындай жаным менің, қайтер еді өмірге келмегенде. Қайтер еді өмірге келмегенде, көнеміз ғой қайтеміз көнбегенде. Төземіз ғой қайтеміз сөзбегенде, көлден тамшы бұйырмас сөйлегенде. Бұл 2008 жыл сәт триосының өнердегі алғашқы қадамы. Үш жігіттен құралған топ елдің назарына бірден ілікті. Арада 11 жыл өтіпті. Сол кездегі бүлдіршін балақайлар қазір қайда? Неге сахнадан көрінбейді? Бүгінгі біздің бағдарламамыз жастайынан жарқ етіп жұлдыз болған сәт триосына арналады. Олай болса, студиямызға сәт триосының сахнаға шығуына септігін тигізген жан продюсері Нұржан Қожабеков мырзаны шақырамыз. Нұржан аға, сәлеметсіз бе? Саламатсыздар. Қош келіпсіз. Рахмет. Сізден жалпы осы сәт триосы қайда деген сауалды жиі қоятын шығар. Енді керек адамдар қояды. Негізінде 2019 жылы продюсердің жоспары бойынша сәт триосы болуы тиіс пе еді? Ондай бір алға 2019 жылға дейін ешқандай ешнәрсе жоспарламадық. Сәт триосы қанша уақыт болды? 2008 жылы мен жігіттермен кездестім ғой алғаш рет. Сол жылы сәт триосы болып жұмыс істедім мен. Содан 2012-ге дейін сәт триосы болып жұмыс істедік. Бүгін біздің студиямызда Мырзахан Мырза отыр. Көнеміз ғой деп аталатын дәл осы клипке өзіңіз түскен болатынсыз. Сағындыңыз ба? Көп уақыт болмаса да жаңа айтып отқандай аз уақыттың ішінде өзінің өнерімен, тағдырымен халықтың есіне әдемі сіңген топтардың бірі болатын бұл жігіттер. Қателеспесем сол 2008 жылы оңтүстік Қазақстан облысында осы Нұржан ағамыздың бастауымен Нұржан ағамыз келіп осы жігіттерге сендеріңді шамал демеулерің болсын, сендеріңді жолдарың болсын деп. Сол бейнебаянға түсуге осы Нұржан ағамыз келіп ұсыныс жасаған. Жалпы сәт триосы бүгін қайда деген сауалға мәселен өзің жауап бере аласың ба? Енді бүгін қайда дегенге міне Нұржан ағамыз жауап береді. Енді қазір осы тақырыптың бас аяғында белгілі болар. Бірақ енді бұл өмірде ешкім мәңгі емес. Барлығы уақытша. Ал енді бұл жерде басшылық етіп жүрген, жалпы топ жүрген жерде басшылық болу керек. Басшылыққа бағынған жерде топ ұзаққа барады. Өте ерекше. Өйткені өзің топта жүрген адам ретінде. Бір жағынан сын деп те қабылдауға болатын сияқты. Бұл жерде басшы деп сен продюсерді меңзеп тұрсың ба? Иә, продюсер. Бұл жерде ата-аналар кіріспейді, тек басшыға ғана бағынады болды. Яғни басшының осал болғаны ма? Аға, не айта аласыз? Бұл жерде өткір сын деп қабылдамаймын ол сөзді. Бірақ жалпы өзіңіздің болмысыңыз қандай? Сіз жуас адамсыз ба? Жоқ, жуаспын деп те айта алмаймын. Әлде үш жігітті былай қаталмын деп те айта алмаймын. Бағындыра алмадыңыз ба бір? Жоқ, ол жерде бағындыратындай ол жігіттерді күшпен бағындырып, или оларды бір айқайлап, или бір нәрсе қылып ондай бір үстемдікке салынатын жігіттер емес қой олар. Енді олар бұзық болмаса әлде сізден қателік кетті ме? Жоқ, уақыты келді, жігіттер есейді, ер жетті, өздерінің жарын тапты. Біз қазір бұл құпияны анықтайтын боламыз аға. Иә, Нұржан мырза, сіздің пікіріңіз? Ең бірінші бұның феномені бұл балалардың көру қабілеті болмағандықтан. Бұрын соңды эстрадада, біздің қазақ эстрадасында болмаған өнер туындысы. Сонысымен қызық болды. Содан кейін барып бұл балалардың орындаушылардың физикалық енді көру қабілеті болмағандықтан сахнада осындай жігіттер шығып ән айтқанның өзі феноменге айналды. Бірақ бұл феномен уақытша музей сияқты. Музейге бір барқа көрдің, екінші бармайсың. Бірінші эффектісімен жүрді 3-4-5 жыл. Содан кейін алып кету уже кәдімгі. Ол жерде кәсібилік қажет қой енді. Кәсібилік қажет. Осы сәт жобасын ең алғаш қолға алған кезіңізде өзіңізде бір үрей ме, қауіп пе болған жоқ па? Осы бір жігіттерді қоғам қабылдайды ма? Сол алған кезде ондай менде үрей ешқандай болған жоқ. Себебі мен шынымды айтсам кереметтей бір ол кезде шоу бизнес, бір продюсерлік жұмыс деген нәрсені тіпті қамтып білмейді екен. Ол кезде сіз кім болып жүрдіңіз? Мен ол журналистпін, сіздің әріптесіңіз.
Қазақстан Шымкент телеарнасында журналист координатор болып жұмыс істегенмін. Сол жерде жап жас бір журналист қыз жігіттердің бір мектеп аралық неде байқауға қатысып өлең айтқан жерінен маған ақпаратты жеткізді ғой. Келіп солардан жаңа сұхбат алып келген жерінен аға осындай үш бала бар екен, осындай балдар зағип, сахнаға шығып өлең айтқысы келеді. Сіз қолыңыздан келеді ғой, бір көрсеңіз сол балдарды. Сонда журналистикадан мүлдем басқа салаға, мүлдем бет бұруға бір не күш сізге? Балдардың тағдыры соларды өнерге алып шыққым келді, елге көрсеткім келді. Солардың бір жаңағы кішкентай өнерде бір өздерінің ізін қалдырып кетсе деп армандадым. Сосы жігіттер ер жетіп, өздерінің жаңағы өз әрекетін тауып, істеп, жаңа қасына өздерінің жарларын тауып жүргенше қастарында жүріп көмектесем деп өз өзіме. Шын айтқан кезде сол кезде сіз менің ойымша мақсатыңызға жеттіңіз. Жеттім. Оған дәлел ретінде келесі бейнесюжетімізді барлығымыз бірге тамашаласақ. Өмір деген осындай жаным менің, қайтер едің өмірге келмегенде. Қайтеміз көмегенде. Бұл кадрлар осыдан 10 жыл бұрын түсірілген. Бала Азаттың елге енді танылған кезі. Жастайынан, жанарынан айрылса да, оның жүрегі жақсылыққа толы екен. Бір көргеннен ақ байқайсың. Бұзық балалар сақ, ішкімді ұрып, түртіп, вокзал жағылап, подвалда жүрген емеспін. Құдайға шүкір, Аллаға тоба. Осы несе жағдайым жоқ болса да, тірі жүрсем денсаулығым жақсы болса, алдында тамақ болса болды. Тағдырдың тауқыметі Азатты қатарластарынан ерте есейткен. Бала болса да барлық нәрсеге байыппен қарайтын. Алайда сол кездері оны жанарының жоқтығы емес, жалдамалы пәтердегі жоқшылық қинайтын. Кегізе үйден нан, құмжегер, тамақ жетіспей қалады. Кегізер квартира жоқ кезде, квартирадан енді уақытша тұрамыз, ақшасын төлеп. Сол кезде шығарып жіберген кезде біз не аламыз? Далада, подъезде қонамыз. Далада жүріп аш қалса да өнерін тастамады. Тіпті түрлі фестивальге барамын деп тіл сындырып орысша да үйреніп алған. Своих детей храни земля. Пусть ночи будут мирными, у нас на всех одна, одна страна. Барлығы да тағатсыздана күтіп отырған болар. Арада 10 жылдан астам уақыт өткеннен кейін біз Азат баланы таптық. Қазір ол атпалдай жігіт әрине. Ендеше ду қол қошеметтеріңізбен Азат Әбілдаевты студияға шақырсақ. Азат, мына қошеметтердің барлығы да саған сәлем. Қош келіпсің. Азат, мұнда сенің алғашқы продюсерің келіп отыр, Нұржан аға. Жақындасаңыз, Тамир мекен. Азат, жүре ғой. Мұнда баспалдақтар. Қошеметімізді аямайық. Мұнда отырамыз. Сені барлығы қатты-қатты сағынып қалған сияқты. Салам алейкум баршаңызға. Құрметті қазақ елі, құрметті сәт тобының тыңдармандары, құрметті өнер серуенім. Мен сіздердің барлықтарыңызды сағындым. Барлықтарыңызды жақсы көремін. Жаңалықтарыңмен бөлісуге дайынсың ба бүгін бізбен? Әрине, әрине. Қалай енді, не жаңалық болып жатыр? Оқуды бітірдің бе, үйлендің бе? Енді оқуды мен 2013 жылы мектеп бітірдім. Сол Шымкент қаласында көздерін ашар көретін Үміт деген мектеп-интернат бар, сол жерде бітіріп. Сол 2013 жылы Нұржан ағамыз, Алла разы болсын, тамағымызға тікен кіргізбей, бізді жаңа суыққа тоңдырмай, бізді мәпелеп өздерді. Әкелеріндей қарады ғой. Әкемізді, әкемізден артық қарады деп айтсам артық етпес. Өткен мен өзім туылғаннан әкемді көрген емеспін. Әкелік жылуды осы Нұрекеңнен көрдім. Рахмет Алла разы болсын. Содан бері 2013-те мынау Сарыағаш қаласында Арыстанбаб деген колледж бар. Сол жерде колледжді бітіріп 2017-те. Не мамандығы бойынша? Вокалист. Сол жерде бітіріп. Осы саланы демек таңдадың ғой. Енді мен
өздеріңіз білесіздер, енді біздің көз жанарымыз көрмегеннен кейін біз таксап ете алмаймыз. Қолымыздан келетін осы. Азат Әбілдаев анасына берген уәдесінде тұра алды ма? Сәт триосының тарауына не себеп болды? Топтағы кешегі бала, бүгінгі тепсе темір үзетін жігіттердің өмірі жайлы. Аздаған жарнамадан кейін білетін боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қалат капитан! Маған капитан деген шын айтқан кезде ең бірінші адам. Анашым, парасылымсың, анашым. Сіздің балаңыз, соғыр балаңыз өлең айтады дейді. Үйге кіріп, сол кісінің жағдай бұлай сұқтанып қараған болып тұр ғой. Олар көзі қарақты көрерменге сәт деген атпен танымал болды. Үш жігіттен құрылған топ осыдан 10 жыл бұрын шоу-бизнесте жарқ етті. Миллиондаған көрерменді өздерінің өнерімен баурап алды. Бүгінгі біздің бағдарламамыз сәт триосы жайлы. Ендеше жалғастырайық. Азат, сен бүгін жалғыз өзің келген жоқсың ғой, е? Әрине. Ата-анам бар, сосын кішкентай інім бар. Ендеше Ұлжан анамызбен кішкентай ініңді ортамызға шақырсақ, қошеметтеріңіз. Сәлем. Кел, екеуміз амандасайық. Қош келіпсіз. Сәлеметсіз бе. Қош келіпсіз. Бақыт тапқандарыңызға көптен көп рахмет. Мінекей балаңыздың жанына жайғассаңыз болады. Ендеше әңгімемізді бүгінгі бағдарламамызға арнай келген ең кішкентай қонағымыздан бастасақ. Атың кім болады? Бекзат! Бекзат! Бекзат, жасың қаншада жаным? Бесте! Қандай керемет! Сен езі үйде де осылай сөйлейсің бе, үнемі? Сәді балабақшаға барады, балабақшада ең бұзығы осы екен. Бекзат, сен ағамыз сияқты бір боксшы болғың келетін шығар онда? Атың Асай. Өлең айтқың келет. Арманың әжет. Қаппалат капитан. Маған капитан деген шын айтқан кезде ең бірінші адам. Рахмет, Бекзат. Ұлжан ханым, қазір мінекей өзіміңіз естіп жатырмыз. Азаттың репертуары өзгеріп жатыр екен. Қай әні сіз үшін ерекше? Маған ба, анашым деген өлен шығарған екен, сол ұнады өзіме. Ұлжан ханым, айт бере аласыз ба бізге бір шумағын? Мен айт берейін орына. Кәнекей, менің ойымша біздің көрермендер сенің әсем даусыңды сағынды. Ақ самайлы, ақ көңіл, қайран анашым, жылдан жылға қартайып, қайда барасың? Қарттығыңды жасырып, ұлғыздарыңан, әз басыңа ақ орамал тағы баласың. Анашым, барасылымсың, анашым, дарашыңымсың. Түрт бөлініп түнейхің, маған бақыт тілейтін жанашырымсың. Анашым, барасылымсың, анашым, дарашыңымсың. Түрт бөлініп түнейхің, маған бақыт тілейтін жанашырымсың. Рахмет. Рахмет, Азат. Шын айтқан кезде, Ұлжан ханым. Анам өз айына жылына бірі көріп, сағынып қалтын үшін керек. Баланың ұсынан алғыс есті ол үлкен бақыт шығар. Біздің КТК телеарнасының архивінде сіздің бізге берген сұхбатыңыз бар екен. Қазір осы жерден әңгімемізді бөліп, барлығымыз бірге экранға қарасақ. Әр адамға түсіндіру деген қиын екен. Өзің шелікпен су әкеледі, өзің тура қып айтады ғой. Сіздің балаңыз, соғыр балаңыз өлең айтады дейді. Оны көз болмаса да көкірегі ойау бетеді. Әпше біз осындай аламыз. Ертен там аламыз, құда қаласа, қалы дейінлік аламыз. Ішіне тамақ арманы көп, менің азатым арманы айтып жеткіз алмайым ауызбен. Қасындағылар айтады ғой, сен жассың, күйеуге тиді. Мына баланың екі көзі көрмей, детдомға өткіз дейді. Өткізбей, мен бұл үшін өмір сүремін. Жан ханым, жыламаңыз. Байық кезде рискесі көтті. Не болды? Өз шешіміңізге ешқашында өкінбейтін шығарсыз. Қазір мінекей Азатты көріп отырмыз. Атпалдай азамат, сізге берген уәделерін орындады ма? Өзіңізді қолға алып, айтып берсеңіз. Менің білуімше, Азат дүниеге сап-сау болып келген еді. Бірақ
кейін не болды? Кішкентай кезінде 9 айлығында назарланды. Содан кейін көзінен айырылып қалды. Қандай құбылыстар болды сонда? Мен түсінбеймін. Көз тиеді деген кезде қалай ол? Бірден біреу келіп кеткеннен кейін көрмей қалды ма, әлде не болды? 7 айда адам өзі оң-солына қарайтын сондай болды. Өз жан-жағына қарап, сонымен 9 айлығымда стол жағала, бембектеп келген сондай сетіп жүретін болатын болам. Сонымен ауылдасымыз бар, Жібек деген апамыз. Сол апамыз үйге кіріп, сол кісінің жаңағыдай былай сұқтанып қараған болып тұр ғой. Ойпырмайна баланың көзінің әдемісін ай деген сияқты бір тартатын көздері болады, сонда бір көзі болып тұр ғой. Сонымен сол именно сол көзіме сұқтанып қараған кезде жаңағы екі көзім бірден ақ басып содан көрмей қалды. Дәрігерлерге көріне алдыңыздар ма сол кезде? Ол кезде жағдай болмады ғой. Жаңағы қазақшылық дейді ғой, жаңағы түкіртіп әулиелер аралап соны бармаған неміз жоқ. Ұлжан ханым, өзіңіз айтсаңыз. Ол кезде болмады дей ме? Доғдырға апару қазақшылыққа қарадық. Жағдай болмады ғой. Қазақшылықтан. Айтыңызшы, ал қазірше дәрігерлерге қаралды ма одан кейін қазір Азат? Емес, сөзім жаңа толтырып өтейін. Сонымен 2004 жылы жаңа Биғайша апайымыз мектептен қабылдады. Сонымен мені бірден жаңағы Роша деген жаңағы глазной больница бар бізде, сол глазной больницаға апарып көзіме операция жасап, сол жағымдағы көзімді, ішіндегі көзім полный алып тастады, ол жарамайды деді. Енді мен жаңағыдай көзіме интерес қуып не істеген емеспін, жаңағыдай көрсе екен деген сияқты. Мүмкін бұл алланың сынағы шығар. Бірақ енді 22 жыл бойы осындай өмірге неғаннан кейін осылай өмір сүріп келе жатырмық. Сонда қазір ақшаны қайдан тауып жатырсың? Той ма негізгі табыс көзі? Өкінішке орай сол тойға заказ түспейді. Түспейді ма? Концерт береміз. Көптеген әкімдіктер түсінбей жатады, жаңағы алдына барған кезде көмектесе берсеңіз деп. Біз ешкімді қинап билет сата алмаймыз дейді. Сонымен енді амал жоқ, бірде болады бірде болмайды. Ал өзіңнің бір продюсерің бар ма? Өзім продюсерім жоқ қазір, өзім бәріне өзім неғып жүрмін. Қасымда көмекшім бар, Зиягүл деген қарындасым. Енді мынау әнді жаздырудың да өзі бір қомақты ақшаның қажет етеді ғой? Иә, енді көке жәке деп әйтеуір жылы-жылы сөйлесең жылан інінен шығады ғой, әйтеуір көңілін тауып. Ал өнердегі шоу бизнестегі ағаларың ше? Көмек сұрап, хабарласып, енді әрекеттеніп көрдің бе? Біреуге көмек сұрап негізі бардық қой енді, бірақ бір екі рет бетімізді қайтарып жіберген кездері болды, содан кейін көмек сұрамайтын болдым. Осы орайда оқуын жалғастырып жатыр ма екен Азат? Енді менің арманым универге түсіп отыр. Нұрке, сіздің еңбегіңіз зор. Мынау жаңа Нұрекең айтып кетті ғой, феномен деп. Осындай мен сазгер ретінде дауысыз дейміз ғой, дауыс қандай тамаша. Осы орайда осы балаға қазір бір демеу беріп көтеретін жағдай туып отырған сияқты. Мен енді өзі сазгер ретінде бір әнімді сыйлап, студиям бар, студияға келіп бір ән жаздырса дұрыс болады деп ойлаймын. Әрине, әрине. Мақсат Жәутіков мырза бүгін біздің студиямызда. Азат, естіп отырсың ғой? Қазір ғана сөз сөйлеген Мақсат Жәутіков деген еліміздің белгілі композиторы. Қазір репертуарыңда өзіңнің қанша әнің бар? Қанша әнім бар дегенде жаңа сәт тобымен жаңа Нұрекең жазып берген әндерімен қазір пока что солай жүрмін. Өзімнің авторлық әнім жаңа Ершат деген ағамыздың қайран анашым деген әні бар. Сосын Шымкент қаласында Айтеке Көптілеу деген жас өнерпаз бар. Сол кісінің Бақытты болайық деген әні бар авторлық. Қалғандарын өкінішке орай жағдай келмегендіктен басқа шетелден аударып алуға тура келді. Қазір қымбатты көрермендер экранға назар аударып Азаттың үлкен сахнаға шығуының бір куәсі болайықшы. Бұл қай жер? Жұмат Шайын атындағы драмтеатрға ұқсайды. Солай ма? Тараздағы баласағын ғой. Шаринге ұқсай, Шымкенттегі бұрынғы ұқсайды, ұқсайды, Талдықорғанда ұқсайды, ұқсайды. Енді Азат, бұл қай жерде өнер көрсетуің? Мен айта кетейін, бұл енді Таразда мен гастрольдік сапармен жүрген болдым Жамбыл облысында. Сол жерде Мерке деген қалада сол концерттен үзінді. Бұл енді жаңағыдай айтып өттім ғой,
көбісін басқа елден аударып алуға тура келді. Бұл енді негізі машалла деген өлең болатын. Соны енді Ершат деген ағамыз басымды кетірме деген тақырыпқа ауыстырып қойыпты. Енді мен Азат қазір осы тақырып, осындай тақырыптар өтіп тұр деп, сен осындай тақырыпта бір жазып көрсең қалай болады деген сияқты. Сонымен Ершат ағамызға жоқ дей алмадым, сонымен орындап шықтық осы әнді. Бірақ енді көптеген тыңдармандардың жүрегінен орын алып, жаңағы босқан бейнеклиптер қашан түсіресіз деген ұсыныстар келіп жатыр. Енді бейнеклипке де шыны керек біраз қаражат кетеді, оған әзірге жағдайымыз келмей тұр. Осы бір бағдарламадан кейін онда өмірің өзгерсін деп тілейікші. Қарсы алыңыздар, Астарлақаттың студиясында Тұрар Тұрмысов өзінің анасымен бірге келіп отыр. Қошеметтеріңіз. Тұрар, сәлеметсің бе? Сәлеметсіздер ме? Бұл Дина. Мен атым Тұрар болады. Иә, мен танимын сені. Сәлеметсіз бе? Қош келіпсіздер, төрлетіңіз. Мұнда сенің әріптестерің бар. Қазір танитын бекесің, бір сынап көрейікші сені де. Тұныш, тұрайық, тұныш. Саламатсыз ба? Бұл кім екен, қалай ойлайсың? Бұл Азат досым. Бұнмен сынақ бітпейді. Тұрар, абайла. Мына жақта тағы да бір кісі тұр. Бұл Нұржан аға. Бір-бірлеріңді көрмегендеріңе қанша уақыт болды? Азат соңғы рет... Бір жыл болған жоқ әлі. Ақмарал деген... Ақмарал деген досымыз бар. Кластасымыздың туған күні болған кезде көргем. Содан бері енді көріп келатым. Бірақ телефонмен сөйлесіп тұрамыз, Тұрар? Иә, телефонмен сөйлесіп тұрамыз. Сәттриосы не үшін тарап кетті? Арада қандай араздық болды? Тұрардың анасы не себеппен баласын топтан бөліп алды? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын аздаған жарнамадан кейін білетін боласыздар. 24 жыл уақыт өтсе де осы Тұрар жайлы айтсам, қанша рет айтсам, сонша рет көзіме жас алмай, айта алмай. Неге Сәттриосы тарап кетті? Есеміз бар адамбыз ғой, екі концерт бойынша 1000 теңгеден болғаның өзіне сонша адам, сонда 20 мың бересің бе деп ем? 20 мың теңге болса да апарып бергеніне, мен сол күні бауырсақты қуырып, жаңағы шелпекті таратып, көршілерді шақырып шай берер едім. Айналайындырау, жүректер ауырса, одан қайта облыс басшысы бұған көмектесіп, үшеуіне үш пәтер алып берсін. Осыдан 10 жыл бұрын еліміздегі қазақ өнерін тәтті дауыстарымен тебірентті. Бүлдіршін балаларды тыңдағанда жыламаған адам болмады, себебі олар зағып жандар еді. Көздері көрмесе де көкірегі ояу, Сәттриосы қазір қайда? Бүгінгі бағдарламамыз бір кездері жарқ етіп жоқ болған Сәттриосына арналады. Енді бәрімізге де құпия болып отырған бір ғана сұрақ. Неге Сәттриосы тарап кетті? Енді денсаулығыма байланысты, ол кезде мен денсаулығым болмай қалды. Кейін сол денсаулығыма болмай қалған екен өзім бөлініп шықтым Сәттриосынан. Қазір енді жеке шығып жүрім. Жаңа айттым ғой, вокалға барып жүрім Дархан деген мұған ұстазыға, ұстазыма. Соған барып жүрім өлең айтып. Айгүл ханым, осы тұрғыда сізге де біраз сын айтылып жатыр екен ау, әсіресе әлеуметтік желілерде. Осыған байланысты не айта аласыз? Жалпы, Сәттриосының тарқауына үлкен себеп болған анасы деп, айтам деп, Нұржан маған қатты қапа болған кезінде. Нұржан екеміз енді бір-бірімізді бұрыннан танитын болып шықтық. Кім қапа болған? Продюсер, да енді алып қалып атқаныма. Бұл енді бұлар мектеп жасында, бұлар өзі мектепті 10 жастан бастаған. Кішкентайынан әлі білмейді деп мен Тұрарды медицинада ешқандай. Жыламаңыз. Бүгінгі бағдарлама көңілді болады деп мен өзім соған бір қатты үміттенген ем. Өйткені біз сіздерді сағындық, сіздердің айтар жаңалықтарыңыз бар. 24 жыл уақыт өтсе де осы Тұрар жайлы айтсам, қанша рет айтсам, сонша рет көзіме жас алмай, айта алмай. Мен толықтырып кетсем болады ма? Айтыңыз? Жоқ.
Тараудың себептің әдемі. Айгүл ханымға ренжисіз бе бәрібір? Жоқ, жоқ, ешқандай ренішім жоқ. Қалай ренжиді ол? Ренішім жоқ ешқандай. Бұлай болған, 9-шы класты бітірді, бітіргеннен кейін екеуін алдында мен музыкальный колледжге түсірдім ғой жаңағы. Арыстанбап колледжіне, музыкалық несіне. Сосын Тұрарды анасымен ақылдасып едім. Нұржан деді, Тұрар кішкене бұл айттым ғой, талғамы күшті жігіт. Ол әр нәрсені бүйтіп жіктеп алатын жігіт. Мысалға тағамның өзін алайын. Тағам болған ұнамаса мен жемейін дейді ме, болды бір күн бойы жемей жүре беремін. Біреу ұнамады ма, бұның қасында қарап жүрген адам, болды оны жақтырмайды, жақындатпайды. Сүрікке түскісі келмейді ма, түспеймін дейді, бітті. Өзінің бір ұстанымы бар жігіт, андай талғамы күшті. Соны анасы айтты, Нұржан, баламның несін білесің, ертең күні бұған қарайтын, сендер Астана Алматыға кетемін деп жатсыңдар, қарайтын адам жан жағына. Бұны жетектеп жүретін адамдар ұнайды ма? Осы жерден ары қарай Айгүл ханым өзі жалғастырып кетсе, иә, өйткені өзі отырған кезде солай деді, былай деді деп айтқанымыз дұрыс емес болар. Шын мәнінде сіздің ойыңызша қалай болды Айгүл? Қалай десем екен, Тұрар өзі бұл жерде дұрыс, Тұрарды алып қалған мен болатынмын. Тұрарды мен ешкімге сеніп тапсыра алмадым. Бұны қатпаған жас кездерінде сәт түресі болып шықты. Бір шетінен қатты қуанғанмын, бір шетінен қатты қорқамын. Тұрар өзі туылғанда кішкентай болып туылды, 1,5 килограмм болып. Туғаннан бастап врачтар, сіз бұны тастап кетіңіз, бұл бала өледі деген. Мен тіптімде атында сол кезде өзім қойған енді Тұрар деп, тұрып қалсыншы деп. Енді негізгі мәселемізге қайта оралсақ, я? Сәт триосының тарап кетуіне не себеп? Алғашқы концертінің өзінде Шымкентте сондай сәт түресі құрылып жатыр екен, менің балам ішінде бар екен, сонымен концерті болайын деп жатыр деп шақырды. Азаттың мамасын, сол жерде Сапарбайдың мамасын көрдік, мен кішкентай әлдеймен қуанып концертінен бардық. Сөйтіп болды, концерті өтті 2 мезгіл. Біз түстегісіне бардық, кешке тағы бір несіне әлдейім жылап кеткесін қалмай, адам өте көп болды. Біріншісінде де, екіншісінде де, сонымен біз енді жаңағыдай үйде күттік. Бір апта Нұржан келмеді бізге, ешқандай концерт болды деп. Біз білеміз енді. Сізге есеп берген жоқ қой? Бір аптадан кейін келді. Мен Тамара апайға звондап тұрдым. Тамара апай, концертті жай ғана қойдыңыздар ма деп. Жоқ, білмедім, Нұржан әлі бізге хабарласпады деп. Бір аптадан кейін Нұржан келді. Келді де бізге енді сонда ақшаны берген жоқ қой? Жоқ, 20,000 теңге берді бірінші концерттен. Мен сол кезде енді есеміз бар адамбыз ғой, 2 концерт бойынша 1,000 теңгеден болғанның өзіне сонша адам сонда 20,000 бересің бе деп едім. Нұржан айтты, мен қарыз болып шықтым ол жерден. Аренда 200,000, свет, су 200,000, телевидение 300,000. Әншілер бар. Әншілер бар ішінде. Сондай деп қағазын мен айттым, концерттен кейін маған отчет жазып көрсететін боласың деп. Иә. Солай деп көрсетті де, мен сонша осы балдарға сонша ақшалама дедім. Мен сол жерден барып өзім сұраймын дедім. Егер сен бұндай 20,000 теңгеге менің баламды әуре қылатын болсаң, сабаққа қатыстырмай ары бері жүретін болсаң, мен қоя сал дедім. Бұл кісі енді сол балдарды түсініп, 20,000 теңге болса да апарып бергеніне, мен сол күні бауырсақты қуырып, жаңағы шелпекті таратып, көршілерді шақырып шай берер едім сол ақшаға. Міне жерде менің бір қазақилық деген мінезі бар бізде, қарапайымдық. Оның жақсы жері бар, қонақжайлық, бауырмашылық. Бірақ қазақилық деген тағы да бір ұнамайтын жерім, көнгішпіз біз. Алланың сыны ғой деп отыра береді. Жыламаған балаға емшегі жоқ. Көрдіңіз ба? Жедел жәрдем бар ғой, баланың көзі көрмей қалып. Дәрігер автобусқа отырып апар дәрігерге. Сол жарайды, мына кісіде сөйткен. Қойшы мейлі ғой, болды ғой, жарайды ғой деп басына таяқпен ұрса да қазақтың бір жаман мінезі бар. Үстіне отырып тыршса да қазақ үндемейді. Көнгіш. Айтпесем күрессе, кім біледі қазір? Дер кезінде жедел жәрдем көрсетілгенде бәлкім, әрине. Қаяқтың көз тию, біреудің көзі тигенде адам көрмей қалма ма? Өз қазір ойлаймын, мына жерде бәрі оқыған адамдар тұр ғой. Сол қазақтың сондай қарабайырлық, қарапайымдылық, бит құрт, соған көнгіштігі мағынасы ұнамайды. Сол құртып отыр. Тұрар ол істей алмайды, ол бүйте алмайды, ол жалғыз кете алмайды. Адам өзі өмір сүру үшін бәріміз күресіп жатырмыз, бәріміз күресіміз керек, бірақ сіз әр қашан оның қасында өйтіп отырып, желбеп, демеп, киімін кигізіп өйту ол дұрыс емес. Барынша осы уақытқа дейін үйретпедіңіз бе, қазірден үйретіңіз.
жеке өз өзіне қарайтындай дәрежеге келтіруге басқа-басқа дүниеге. Ал бағанағы мәселенің трионың өзінің тарқап кетуіне осы нәрсе деп тіреліп тұр ғой менің ашығы. Ол өз өзіне қарай алмайды, сендер қарай алмайсыңдар, анасы ретінде тек қана мен қарай аламын, сол үшін сендердің қолдарыңа тапсырып бермеймін. Бұл нәрсенің өзі уже сіздің тарапыңыздан жасалған үлкен бір қателік деп ойлаймын. Баланың өзіне жеке басына қарайтын самостоятельность үйретуіңіз керек. Сонымен Айгүл ханым, Бердімұраттың түйіндеп айтқаны осы ғой, шындық қой. Ол шындық. Ол басында анасы сіз балаңызды продюсерге сеніп тапсыра алмағандықтан өзім ғана қараймын деп шығарып алдыңыз. Өзім ғана қараймын дегенде мен бұл кісіден былай талап еттім. Сен көбінесе мысалы концерт ұйымдастырумен, афишамен бұл кісінің қолы тимейді. Қашан Нұржан жөндеп сөйлесек десең, қолым тимейді Айгүл дейді. Сен қолың тимей жүрген болса, мектепті бітіріп мына балдар кетіп жатыр. Мектепте бұлардың қасында үнемі мұғалім болатын концертке барғанда. Директорлер болатын және 2-3 тәрбиешіні алатын, киіндіріп тұратын, шешіндіріп тұрып қарап жүретін. Енді сен бір өзің бұны қайда бармақшың? Ең болмаса маған бір қызды әкеп көрсетші. Мына қыз мынаны үнемі ең болмаса алып жүреді. Мақұл, Сапарбай мен Азат өте икемді шығар. Мүмкін менің балам ондай нәрсені істей алмайды ғой. Қасына бір көмекші керек қой енді. Сондайды тауып көрсетші, мен сонда жіберейін деп те айттым. Мен тіптім, менің де жүрегім ауырды. Енді Тұрардың өзінен сұрайықшы, Тұрар. Саған топта ән салған ұнайтын ба еді? Топта ән салған әрине ұнайды. Ал қазір жеке өзің ән айтып жүрсің бе? Әрине өзім. Тойлар вокалға барып жүрмін, жаңа айттым ғой. Вокалға барып жүрмін. Кім саған қазір көмектесіп жүр өнер жолында? Қазір анам көмектесіп жүр. Біз сенің көп жетістіктерге жетіп жатқаныңды білеміз. Қазір қымбатты көрермендер экранға назар аударсаңыздар. Жүрші тілегім, үмітпен келемін, сенемін, мама. Тұрар, сонда бұл сенің таяуда ғана жарық көрген жаңа клипің бе? Әрине. Айтып берсең. Бұл клипті Ташкентке барып түсірдік. Менің өмір баяным жайлы түсірілген ғой, туылған жайлы. Бізде аздаған жарнамам, арнамыздан алыстамаңыздар. Сәт тобындағы талайдың жүрегін баураған жұлдыз болған балалар араға 10 жыл салып, астарлы ақиқатта бүгін қайта қауышып жатыр. Ал мынау үшінші достарың, Сапарбай, қалай қарым қатынастарың? Араласып тұрамыз былай. Туған күндерде, анда-санда телефонмен сөйлесіп тұрамыз. Қазір Сапарбай Атырау қаласынан бізбен тікелей байланысқа шығып жатыр. Сапарбай, сәлем, бұл астарлы ақиқат бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызда сенің достарың Азат, Тұрар, Нұржан аға келіп отыр. Бізбен байланысқа шықсаң. Құрметті астарлы ақиқат ұжымы, әрине құрметті менің сүйікті және де мен жақсы көретін әпкем Дина Төлепберген ханым. Рахмет. Баршаларыңыз мінекей осы бір сәттер осы қайда кеткен екен, бұл кісілердің, бұл жігіттердің жағдайы қалай екен деп бізге келіп, арнайы бізден сұхбат алғандарыңыз үшін сіздерге көп-көп рахметім айтам. Әрине, мен бір өкіншісті осы бағдарламада болуым керек еді, бірақ та өзімнің басқа қалада жеке өзімнің іссапарыма байланысты концертке дайындық барысында осы бір бағдарламада бола алмай жатырмын. Дегенмен де, мен және менің жүрегім әр уақытта сіздермен бірге, сіздерге көп өзімнің алғысымды айтам. Мен екінші әкем Қожабеков Нұржан Ерсұлтанұлына да шексіз өзімнің алғысымды білдіремін аға. Мен енді әрине өзім жарым 2013 жылы біз осы кісінің ауылына концерт қоюға барамыз. Біз екі жігіт болып бардық, Азат екеуміз бардық, Абай деген ауылға. Сол жерде мен концерттен сахнаға жерге түсіп, сол өлең айтатын кезім болады халықпен бірге. Сол сахнадан түссем осы кісі тұр менің алдымда. Сонымен екеуміз танысып, сол кезде сол нөмер алмасып, сол уақыттан бастап сөйлесіп кеттік. Мені сонымен 2017 жылы бота өтіп,
қазір енді әйтеуір Аллаға шүкір екі бала шағамыз бар, екі қызымыз бар, екі гүліміз. Мен осы екі қызымды өзім екі көзімнің сәулесі деп есептеймін. Жалпы сәттен бөлініп кеткеннен кейін қазір уақытта бір бейнебаянды жарыққа шығарып үлгердім. Және де 30-дан астам әнді жарыққа шығардым. Міне енді мынау Құдай қаласа бүкіл елді аралап өзім жеке шығарма арқылы кешімді өткізу мақсатында дайындалып жатырмын. Туғандарымнан да жақын бауырларым Азат пен Тұрар, мен сендерді өте жанымда жақсы көремін. Өйткені біз бір нанды бөліп жеген достарымыз. 2005-тен бастап осы уақытқа дейін әрине біз арамыз үзбей байланыс жасап келе жатырмыз. Бұдан кейін де біздің байланысымыз әрмен қарай нығая береді деген сенімдемін. Сендерді сағындым, сендерді жақсы көремін. Аман болыңдар. Рахмет, Сапарбаев. Осы орайда сәт тобы қайтадан қосылып жаңғырып, қаншама мінекей балалар бар, нашар көретін балалар, мүмкіндіктері шектеулі балалар бар, соларға үлгі болып қайтадан осы жаңғырса деген. Осыған орай осы қараша айында Алматыда мейірім деген фестиваль өтеді. Марат Оспан қоры бірігіп жасалған. Бірігіп келсе ғой, иә? Келсе, сол жерге келіп гала концертіне қатысса, содан бастаса қайтадан. Қайтадан жаңа жолды. Айгүл ханым, мінекей қараңызшы, арада 10 жыл өтіпті. Шын айтқан кезде мынау жүректе өкпе мен ренішті ұстау өте қиын. Ол жегі құрттай адамды жеп тастайды, күйіндіреді. Ол сіздің мынау еркін өмір сүріп, бақытты сезінуге кедер келтіреді. Бәлкім болар іс болды деп бір Нұржан ағамен осында бір төс қағыстырып, бір-бірлеріңізден кешірім сұрап, алдағы уақытта бір ынтымақтастық көкжиегін қалауға қалай қарайсыздар? Сіздер тіптің бізді ұрыстырып қойдың да, бізді ортамызда ондай нәрсе болған жоқ. Дертең күрін жек көріп, бірімізді көрмей жүрген адам қысап қойдыңыздар ғой. Негізі ондай болған жоқ ортамызда. Келді бұл да, келіп тұрды. Кәнеке, онда бір қол алысып бізге дәлелдесеңіздерші. Бұл кісімен туған құдашам. Бөтеніміз. Мұрзахан Мұрзаның айтары бар екен. Сол сәтте Нұрекен басшылық қылған кезде аз уақыттың ішінде үш жігіт қалай танылды. Одан кейін қазір балдар өздері жасап жатыр, ата-аналар өздеріңіз көріп жүрсіздер. Ауырлықтарын да сезіп жатсыздар да. Жаңа біз енді 16 жыл болып жатыр жігіттер тобында жүргенімізге. Біз жігіттер тобы Қазақстанның бүкіл жеріне әйгілі болғанға шейін 5-6 жылға шейін бір тиын ақша алмағанбыз. Ақша төлемеген біздің Ерғали ағамызды продюсерімізді. Ол заңдылық, иә? Ол заңдылық. Ақша аласың, үлгересің, бірақ шыда-шыда-шыда өткен мына топ жүрген жер ұжым. Ұжым болғаны екен ол жердің жаңағы расходы көп болады. Жаңа бір әнді кеше жазып бастыр ғой, қазір өздеріңіз бейнебаян түсіріп жатсыздар, ән жазып жатсыздар, қандай қиын. Ал продюсерге оның бар оңай емес. Мысалы сіз балаңызға қалай жаныңыз ашиды, а бұл кісі сізден 10 есе жанашып қорқады. Бұл үшеуін алдым, ертеңгі елдің алдында бірдеңе қоса мен қала жауап беремін деп бұл кісі сізден де қатты уайымдайды. Өйткені мен өзім топта жүрген адам ретінде балдарын қарап жатырмын, қазір үшеу үш жақта жүр. Бірақ бәрібір топтағыдай болмайды. Топтағыдай болмайды. Өйткені топ кезінде қараңызшы, ана бір әнімен бүкіл Қазақстанда қандай өз өзіне қаратты. Мүмкін сіздер шамалы сабыр сақтасаңыздар, қазіргі таңда әрқайсысы былай айтқанда қомақты ақшаға гонорарға баратын әнші топтың уақытысына жетер ме еді деймін да. Әттең шамалы сабырсыздық болып қалды. 2014 жылы әкімге, облыстық әкімге зам Али Бектаев ағаның алдына кіріп, бұл жігіттердің бүкіл істеп жүрген нелерін көрсетіп, өнердегі жеткен жетістіктерін көрсетіп, оңтүстіктің үздік әнші атағын алып берді. Али Бектаев ағамыздың көмегімен сөзін ашы керек. Сол кезде сол атаққа ие болып жаңа жылдың алдында сондай бір елдің алдында бұлар өлең айтып шықты. Сапарбай екеуі ол кезде. Сөйтіп екеуі осындай бір сахнада өлең айтып тұр, үстіпінгіден түсіп солай. Сол кезде облыс басшысы содан кейінгі көптеген облыстық дәрежеде өтетін концерттік іс-шараларға бұларда қатысуына тыйым салды. Қарсы қойған. Қатыспасын ол балдар деп. Неге деп сұрақ қойсам, ана жерде балдарды көріп жүрегі ауырып кеткен. Анау сахнадан құлап кетеді ма деп қорққан, жүрегі ауырған. Мен айтам да, айналайындырау жүректер ауырса, одан қайта облыс басшысы бұған көмектесіп, үшеуіне үш пәтер ап берсін. Қанша жерге халықаралық байқаудан орын алып келді. Қазақстанның 3-4 республикалық байқауында бірінші гран-приді жеңіп алды. Лучше сол жігіттерге жүрегі ауырсын ма? Жүрегі ауырса, облыс басшысы одан қайта пәтер алып берсін. Пәтерге көмектесін. Қазір дәл осы мүмкіндікті пайдаланып, қазіргі Шымкент қаласының әкімі
әкімі Ерлан Айтаханов қайтқым кеп тұр. Өтініш сізге. Осы жігіттерді пәтеріне көмектесінші, пәтер алып берсін. Жігіттер үйленді. Кішкенде бұлар да өзің бір рахаттан өмірде тұрсын. 2008-де осы балдардың жаңа көнеміз ғой деген әнін жаздырдым. Ол әнімді де жаздыру оңайға тиген жоқ маған. Мен өзім айттым, шоу-бизнесті шіле ондай не қылмағам. Үлкен өнерде жүрген кісілермен ақылдастым, Әли ағамен ақылдастым, басқамен ақылдастым. Осындай бір алдында Мұқали Мақатаевтың сөзіне жазатын Садық Қынат деген композитор кісіні тауып алдым. Қарасам осы жігіттердің тағдырына тура келіп отыр. Сосын мен осы өлеңді жаздыруға жаңағы тағы Уәлия Уәкеңмен сөйлестім, тағы бір кісілермен ақылдастым. Нұржан, мынаны жаздырма деді маған. Жаздырма, мына өлең жаздырсаң, сенің әке шешелер бар, ертең саған қапа болады. Өздері жүректері ауырып жүрген жігіттер, ертең сен одан бетер оларды жүрегіңді ауыртасың. Білесің бе сен оны деді. Ары ойландым, бері ойландым. Енді менің түсінігім бірінші өлең бомба болу керек. Интуицияңыз сізді алдаған жоқ, аға, көрдіңіз бе? Сонымен көнеміз ғой өмірге келді. Араған қанша жылдар салып, осы әнді халыққа қайта орындап берсеңіздер. Әнді толық құрамда орындау үшін бізген Атыраудан арнайы тікелей эфирге Сапар бауырымыз қосылатын болады. Алдағы уақытта ән әлеміндегі арман мақсаттарыңыз орындала берсін. Тек сәттілік. Деген осындай жаным менің, қайтер едік өмірге келмегенде. Қайтер едік өмірге келмегенде. Көнеміз ғой қайтеміз көнбегенде. Төземіз ғой қайтеміз төзбегенде. Көлден тамшы бұйырмас шөл дегенде. Болса тәуекел тен көреміз, әкел бері қайғыны тен бөлеміз. Бірімізге біріміз демелейік, бір арбаның астында дөгелейік. Қайтер едік өмірге келмегенде, көнеміз ғой қайтеміз көнбегенде. Төземіз ғой қайтеміз төзбегенде. Тенгі біз тенге бөлесеміз. Қайтер едік өмірге.